Иңізге игілік балы телеқараушылар, эфирді қарашай шіркештелі радиокомпаниядың оғай бөлігі, студияда Фарида Сидахметова, соңғы хабарларды береміз. Қарашай шіркеш республикасының халқ еңінің кезулі 42-ші сессиясы озды. Нариман ауылының ноғай яс Ринат Йолманбетов егітлік орденімен сауғаланған. Еркін юрт ауылының орта мектебінің оқушылары ел сайын түрлі олимпиадаларды еңушілер болып шығадылар. Түнөнлерді Қарашай Шеркеш Республикасының халқы енінің кезулі 42-ші сессиясы озды. Оның күн есіғына 22 сорау салынған еді. Олардың ішінде айрым есті налықлармен байланысты сораулар талапландылар. Қарашай Шеркеш Республиканың басшысы Рашид Темирезадың тапшыруымен республика бойынша көлік налу хақында республикалық законға бір кесек түрленістер кіргізілділер. Оның санында Украинада әскершілерге налу льготаларын беру хақында түрленістер де бар. Сондай болып льготалармен Ауған Қауғанста болған қауға ветеранларды пайдаланмаға болайықлар. Бірінші оқуда 2022 жылда республикалық бюджет ақында законның проекті мақұл етіп алынды. Сондай болып, аналық капитал ақында республикалық законға түрленісілер кіргізілділер. Тағы да бір мәнелі түрленісілер пациенттің праваларымен байланысылы боладылар. 2023 жылдың бірінші қаңтарынан алып, республикадың медициналық учреждениелер сәбилерге ярдам еткенде бір орын оның ата-анасына бермей керекілер. Бәрі сораулар депутатлармен тешкертілер, олардың әрбірісінің үстінен келісілі ой тоқтасылар алындылар. Қарашай Шеркеш Республикадың басшысы Рашид Темирезовтың тапшыруымен республикадан әскершілік операция баратаған ерлерге тағы да кезулі гуманитарлық ярдам жіберілген. Регионлар оперштабының құлығына белсенді болып жамағатшылық әрекетшілер, ем волонтерлық организациялар қосыладылар. Бүгін Қарашай Шеркеш Республикасы тағы да бір икон бірлікті көрсетеді. Бұл зат өз туған еріміз бен үктімсімізге амал береді, деп язады өзінің телеграм каналында Рашид Темирезов. По поручению главы Карачаевской республики Темирезова Рашида Бориспича работа по оснащению, по дополнительному оснащению мобилизованных у нас ведется уже не первый месяц. Бізім башшымыз Рашид Бориспевич Темирезовтың бұйрығыман келісті әскершілерге деп үйіклер ювері тағанымыз бірінші айтул. Үз құлығымызда біз әскершілермен тар байланыслар тұтамыз. Олар не затта керексіне тағанын білеміз. Бұлын біз кезулі үйіклерді ювереміз. Мұнда бірінші шеретте елі кейімлер, ятпаға орнынар 400-ге ятар шуалар, онан басқа 300-ге юық айырым өзілік рюкзаклар кепленгендер. Сондай болып керекпе боляқ медикаментлерді кеплегеміз, дейді Қарашай Шеркеш Республикасының промышленность энергетика көлік ем сату алу министрінің борышларын толтырушы Рустам Иркенов. Больше 400 единиц. Вместе с тем у нас еще сформированы дополнительные индивидуальные наборы, то есть это рюкзаки, внутри термобелье, балаклавы, шапки, то есть вообще в принципе все, что необходимо на сегодняшний день, если вдруг там бывает что-то утеряно или ну, всякие случаи бывают. Этим мы оснащаем, таких наборов мы еще отправляем дополнительно более 300. Также очень большая потребность, и мы ее в принципе удовлетворяем в медикаментах. Сегодня мы тоже 300 индивидуальных наборов медикаментов направляем, плюс еще порядка 200 наборов можно там сформировать, это уже отдельно, не в индивидуальные тактические медицинские сумочки, а просто уже, скажем так, общим грузом. Ноғай районынан Нариман ауылынан Ноғай яс Ринат Йолманбетов егітлік орденімен сауғаланған. Әскер операцияда ол қаты соғысларда яраланған бәленші әскершілерді құтқарған. Хабарлайды Рабиат Кокова. Ринат Йолманбетов Ноғай районының Нариман ауылынан. Әлі мобилизациядан алдын ол өз ырқыман СВО-да қатынаспа аязылынған. Юқлары қиланмасын деп, бұл хабарман Ренат тек өз янқосағыман бөліскен. Ренаттың айтуынша, ол басқа йорық көрмеген. Өз заманында Ренат деңіз пехотада қызмет қылған. Өз елін қоршалауға ант еткен. Не үшін кетін, неге десе, мен артынан Россия бізге қарап тұрды.
Біз бармасақ, қашы кім барайық? Татқа, дауға кетекті, мен түлкі қатыным айттым, кетім деп. Қатыным айтты, кетпейсің, бармайсың. Енді бәр ерді де қатылар, авалар болсын, анасы болсын, атасы болсын, атияқ, енді бармайсың, етпейсің деп. Вот. Мен түлкі қатыным айттым, кетім дедім. Оға айттым, ата-анаға айтпайсың дедім. Апша айтпайсың дедім. Сен білесің, сенімен мен белгілу беріп тұрайқым, қайда кеткенім, қайда үргенімді. Негедесі атаманам ойлап тұрайық, күнді де сауғеші ұқыламай, ятпай, кедем қайда үрекіндіп. Оларға да ауыр болып тұрайық кеткенімді. Үш айдың ішінде Ренат екі кері яралы болған. Бір ел топ юықта атылынып контузия болған, бір құлағы естпей қалған. Екінші кері ядра көкірекке тиген, ама бронежилет арқалы ер кісінің яны сау қалған. Тек бірнеше қабырғалары сынған. Үш ай ярым мен дауда болдым. Екі кері яралы болдым. Бір кері құлағымның янында снаряд атылды. Вот. Екінші олы бұран жөлетіме пулялар тиіп-тиіп қалды, ну, ішіме яра болмады онан. Вот. Пулялар қалып қалды темірден, бердің екі пуля. Ну, ребролардыңды сындырды ішінден. Бір үшінші ребро майысқан ішіне кіріп. Әлігі бір құлағым осал істеді мен. Негдесі ямда снаряд атылған, а ямда кеде болған, ол жы полностью соқырды болды, сағырды болды. Менде түгі бір құлағым істепеділ. Әлік заманда Ренат Елмамбетов реабилитацияды өтеді. Айел түгі рендетін шаяды. Ноғайда айту бар. Бала бәрінеді ортақ дейді. Міне, ұзықты. Бүгін мен өзім кедем, мен Ринатпан, мамасыман, атасына жүйтіп аман есен келіп тұрғанына сүйініп тұрмыз. Еліме яу шапқанда, яу алдында мен тұрармын деп, не Ринат кетіп, өзінің жігітлігін сойерге барып көрсетіп, сөйтіп, и Алла Таладың көмегімен өзі аман есен қайтып келді. Менің жорағым келеді, біздің бәрді әдемлерге, Ноғай болсын, таулы болсын, орыс болсын, мышығыз болсын, бәшкер болсын, басқа мүлет болсын. Аман басып, аман барып, сауғайтын шықтығы сол яслар. Неге десе, бөтен де анасы, үйде тұрған анасы, олардың жүрегін қайтып, кешеде ұйқы, тәтлі ұйқысын бөліп, қиын түсілер көріп, сандырақылап, жылап, қышқырып, не, сөйтіп көргенін мен өзім естіп, бір-бірде мамасын астарақан, саға не болды, саға не болды деп, ятқарғаным сөгілдерді мен бір заманды ұмытпай ақпын. Әлді айтқым келеді, өзіпті, бәрі яслар, біне шүйтіп, біздің бөтенде Ноғай яслар, өздерін көрсетіп тұрғылар. Айқайда қауға бәріне де ата-аналарына, ерігітлерге, қайдай болса да бір инсанға үйкен ауыр сынау. Оқауға да не де болады. Ама ер борышын толтырмаға керекпіз, елімізді қоршаламаға керекпіз. Менің балам жүрегін шақыруыман, біреуге де бір затты айтпай, артынан да қарамай, қауғаным еңді, қайнаған жерінде болып келді. Аллама разы, Құдайым оны қоршалап, сақлап, үйге аман десен әкелгеніне. Бір анада, атада еламас екен, тез бітіп шу қауға, бәрді тыныш яшауды, игі яшауды яшаса екенлер. Біз әрдейімде балаларымызды өсірген заманда,
школада ішлегенде де мен, мені менім ученігім де бар бүйірді, менім еңдейгі оқушым, оқыту оқушым, әрдейінде айта танедік, родина деген сөзді. Действительно, біз сонымен яшадық, за родину, добро и справедливость, біздің девизіміз сол еді. Үйде де мен баларыма со сөздерді айтып тұратаным. Құлықта әрі үшлемеге керек, әрдейім өзін егетіп көрсетпеге керек, яман затқа әдем әулікпеге ярамайды деп. Алла шүкір, балам өзін, өз халқының төмен салмады, өзін оғайын әрі өтіп көрсетті. О да үйкен дереже. Біз оны келген заманда ұнанмай да қалдым. Мен, мама, мен барып келдім ше дейді. Енді өз айтады. День Победы деген песнедің ерін дейді. Қалай үйкен, мәнесі қалай үйкен дейді. Алдын оны бір тажрысыны етіп, воспринимат еті танек дейді. Әлі әрбір сөзі дейді, сонда үйкен мәне дейді. Әрбір сөзінің дейді, жүрегімден соны өткірдім ше сонда дейді. Көп болмай Нариман әм Құмлы ауылының мектеплері Ренатты егітліктің дерісіне сыйлық қонақ етіп шақырдылар. Йолғыста ол оқушыларға өз мектеп иллары, балашағы, не үшін яқшы оқыма керек ақында хабарлады. Балалар болса, әскершіге қызықсындыр атаған сорауларын берділер. Не үшін ол әскер кеспісін сайлады, әскершілер қайдай посылкаларға сүйіне тағандылар ақында сорадылар. Дерістің барысында оқушылар патриотлық ятауларын әм ерларын естірділер. Рабет Кукова, Мария Наташева, соңғы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың уақыты. «5.85 золотой» – лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотые серьги с бриллиантами и изумрудами всего от 10 680 рублей. Лучший момент сейчас. «5.85 золотой». Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача – защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьи мобилизованных. И поняла, что в такие моменты, как никогда, важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов. Грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Открываем свои лица, чтобы вы открыли нам свое сердце. Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазе, Зеленчукской, Тиберде, Учкулаве. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі газ бұрғыланы тартып бұжары мұрат барды. Черкесск хабыз ғоқу медейш зубитым зағазы көжініға оқуға хүрші көчінуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканнабын құрылысы басланяқ.
Абазарайул акад корпнула адз агазатра корец айбзи харахазла, иги амлю кора аще ахчрала анхараква акушит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Суын Капаевтың атын жүргізген Еркін Юрт ауылының орта мектебінің оқушылары ел сайын түрлі олимпиадаларды, салай россиялық сынауларды еңушілер болып шығадылар. Толық хабар бізім алдыда көрсетуімізді. Еркін Юрт ауылының мектебінде елден елға балалардың саны өседі. Соның үшін бұл мектепті федералық программаман етілетіған капиталық ремонтты сақлап тұрадылар. Сөлі болса, оқушылар бір дережемен оқиыдылар, ама саулай мектепті бір бос кабинетті қалмайды. Өсі белгісі деп аталған яң кабинетлерде үйлігі дейм басқа дерсілер өтеділер. Еркін Юрттың орта мектебі өзінің күшілі ұста оқытушыларыман белгілі. Соның үшінді ел сайын йоғары класслардың оқушылары саулай россиялық олимпиадаларды бірінші орынларды алып келеділер. Сөйтіп 11-ші класының оқушысы Алина Кравцова орыс тілден язған сочинение үшін салай россиялық сынауда бірінші орында алған. Ама біз келген күн Алина өзінің оқытушысыман басқа республикалық олимпиадаға кеткен еді. Мектептің тәрбиялау құлықлары бойынша заучы Руслан Исупаевич Баймурзов өткен оқу елдің ем бұйылдың бірінші кесегінің тамамлары ақында бізге хабарлады. Әлбетте 21-ші оқу елі бізге белгі көн етімісілі болды. Не десен, бізім балалар көп-көп түрлі сынасыларда, олимпиадаларда келісіп, ем соңда үлкен етімісілер бізге әкеділер. Не құры бізім республикада еңгіші болып шықпай, олар саулай Россия белгілі болып, сочинениеден, бәлінші үзілеу табу құлықлардан бізде сондай еңгішілер шықтылар. Не десен, әрбір мектептің ол беті, ол қайдам көрінісі, ол балалардың түрлі-түрлі яқыларда қатынасушылары, өзлерін білімлерін көрсетуші, ем сол олардың ішінде бізім балалар, бізім районда ару-ару ерлерді өзін көрсетіп, ем бек, демен деп айтпа өлекпен, өзлерін игілердің бірісі деп айттырдылар. Сол былтырғы айырмайтсаң, сочинениеден бізім балалар бірінші орынға тиісілі болды Москвада. Оларды Москваға барып, онда-сонда өзінің барғысын алып келділер. Мектеп екі меканда жерлеседі. Ол ескі мектептің меканы. Мұнда басланғыш класслар оқиыдылар. Икон үш шарлақлы мектепте 5-ші класстан 11-шіге дейін балалар оқиыдылар. Саулай ауылда оқытушылар да балалар да керек елда мұнда капиталық ремонт басланғанын бек сақлайдылар. Міне, сіздің мектепте балалардың саны елден елге өседі. Бірде міне оқытушылар нетеділер, балалар да сыймайдылар. Міне алдыда сізде бір қайда да бір құлықлар етілек бар ма хабар? Біздің мектепке мектеп Путиннің программасына кірген 23-ші жылда бізде мында ремонт басланма керегін сондай сөйіншілі хабар келдім, соны біз қарап тұрамыз сөйле. Ол етілсем бегару еді, не десен бізде көп ерлерде нелер бар, орысша айтқанда нехватки или
яралы жерлер деп айтпады болып. Соларды ауыстырылып, яңғы мектепте балалар ондан да бек оқиға кетілер. Өздерін ару ерде, ару класларда ол балаларға дару, көрнекілі бізге де бекар болады. Бұл балалардың оқуға тартылулары, олардың терен ойланулары, оқытушының айтқанын, сұрағанын бір тыныстан тыңлағанларынан көрінеді. Ем оқытушылар да өз тәрбиелеушілеріне үлкен сенімділікпен қарайдылар. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, соң хабарлар. Озған емада Дастанның Ноғай районының орталығы Теректі мектепте «Россия біздің үйіміз» деп аталған бірінші регионлар ара балалар фестивалі өтті. Онда Дағыстаннан, Ставрополь краянан, Аштарханан, Емшешен республикасынан балалар фольклор коллективлері елған әділер. Бұл икун, ем манелі амаламады Ноғайлардың Ноғай ел федералық мүлет мәдәнет автономиясы үйгінлаған ем озғарған. Сосы фестивальде бірінші орынды Еркін Юрт ауылының саз мектебінің «Лучик солынса» деп аталған ансамблі алған. Амалама қалай өткен ақында бізге саз мектептің башысы Фатима Бекбулханова хабарлады. Озған емада біздің коллективіміз «Лучик солнца» бірінші кере Ноғай шөлін еріне бардық Дагестан республикасына Теректі мектеп ауылында. Сонда межрегиональный фольклорно-детский фестиваль конкурс болды. Біздің бек қош көрділер, сыйладылар, соларға бек икон сауыл айтқым келеді. Бес республикадан балалар кедлер түрлі-түрлі номерлер алып. Біздің коллективіміз «Лучик солнца» үш номер көрсетті. Сорын ішінде Ноғай адетті көрістік бала, бесікке бала салу. Біздің балаларымыз бек ару өзлерін көрсеттілер. Ем біз онда бірінші орна тесілі болдық. Балаларға бек яраған, олар анда өзлерімен таныстылар. Состар байланыслай қасуларымыз ұзаққа созылсын. Ноғайын бай маданиятты елдан елға тек үрлінсін. Мына ел Ноғайдың кішке оқушыларының алал досы, балалар үшін шығатаған математика журналы мерекелі ел болады. Ол көп елардан бері башылап келген Асан Найманов сол елардың ішінде көплігін проектлерді яшауға ендірген. Алды енді бір неші құлықлар бажарылмаға қарайды. Оның ақында ол бізім журналист Алимат Матакаеваман бөлісті. Алдыда тағы да бек көп икон қызықлы проектлеріміз бар. Олардың бірісі балалар бауларына сымарланған, янланған әріплер. Ажившие буквы. Әріп деген буква. Сөйткен замада мені ол проекті мені сөйлеге ол алиатралық бұйыртса. Мені сау оңыз сізді әр заманда міндеп Ноғай телевидениеміз демеуліп, бізім ететан құлығымызды көрсетіп, халқы арасында таныңызға икон расылық білдіремен. Алмаға сүйгенер бар болса, сосы энциклопедиялық сөзіліктен мені екінші тираждың заказ еткеміз типографияда. Алла бұйыртса, мені креаторған айдың ортасына кітапларды қолымызға аламыз. Менің ойыма көрі, сосы кітап қайтпайтайым тек бұлай адамларға туыл, балалар бауларынан басылап, балаларға да, мектеп оқушыларына да, ата-аналарға, оқытушыларға, тәрбиелеушыларға икон ярдан болар деп білемін өз құлықтарында. Алдыда алла бұйыртса енді етілеген құлықтарымыз көп. Қашан шығаяқты, қайда әлде шығаяқты, кімдер саған ол проектті жасауға өндірмей ярдан болса тағандар, соныңақтан айтсаң екен. Міне сөйлемін телефоннан бір дестеді бір куплетті оқып естірейін оқушыларымызға. Аңламлы болғанда Низат ақында екен сөзі кітап. Ол ең біріншілей міне бәрімізді кішкей балалық заманда сәбилікте барғамыз балалар бауларына. Сөйткен заманда сәбилерге әлі балалар бауларынан алып, біріншіден алып, оныншыға дейін санлардың атларын Ноғай тілінде үйретпігі. Ең бірінші заты мұрады, борышы сосы кітаптың сол. Екілінші балаларға қайтпайтайым, әріплердің атларын дұрыс айтып үйренмегі. Ноғай затында, алфавитінде дейінде, әліппесінде. Мені кішер халық жазушысы, зегенді шайырымыз, Аллах жәннәтлесін, Астерби Сүйінұлы Кереев сау заманында әрбір Ноғай әріпке яталар жазып кеткен. Икон,
құлықты еткен деп ойланып қаран заманда, тек өкінішкі бүгінгінде бізді сосы проектлерді ашауға ендірмеге ақшаяқтан біраз қиынлық болады. Сөйткенде сол ярдамды демеуді біз табамыз түрлі регионларда яшайтан егіт ясларымыздан. Еміне сосы проектке де қайдам өз күшілерін салмағы мұратлары бар, бек көп адамның ала бүйірті ол да өз оқушыларын табар, балаларды кішкейден алып туған тіліміздің байлығымен таныстырар деп сенемін. Міне солардың бірісін оқып естірмесі емін айтпаға, міне бір деген адин, единица. Соны міне балалардан басылып үйретсік балаларға, әрбір үйде де, әрбір ноғай әйелде де. Қайдам келекті халқымыздың да тілі де сақланар, балаларымызды үйреклерінде қайтпайтайым туған елге, туған халқымызға елулық енердеп білемін. Айтпаға міне бірінші санды, міне кітаптың бірінші бетінде, кірпідің ақында сөз барады. Аш болғанда орманға, емек үзіліп бараман, алма тағып арқамға, үйге қуынап қайтаман дейді. Міне ол затлар әлбетте біз заманда болған болса, міне сондай қызықлы затлар проектлер ноғай тілінде. Біздің балаларымыз бүгінгінде көбісі сөйлер еді ноғай тілінде. Өз берулерімізді біз ковидпен күрес бардыратан ем бардырған медиклер ақында хабарлаймыз. Сондай врачлардың ақында Алимат Матакаевадың сюжетінде. Зульфия Мижева икон халықта терапевт болып құлық еті тағаны ондай көпте болмайды тек бір ел. Онадан алдын яз хатын оқуын да бардырып, Черкес қала реанимациясында да құлық еткен. Врач кевінде бірінші абытларын қиын шақта, пандемиядың басынанғанында етпе керек болды. Босылып, алдыда құлығында икон ярдамеді. Еңгіл затты о. Біреуді еңгіл кетеді, біреуді қиынды кетерді. Я көзіңе қарап, ярдам сақлағанын. Ең қиын, қайттайым да, біз өткеміз терапияда, бұған күндеріміз бізді реанимацияда көтіре танеділер, қайдам совет бермей, қайдам консультироват етпеге, все равно анда ята қадымлерді аппарат таниді, көзіңе қарап, ең қиын, наверное, соборы, юрокке бек ауыр все равно. Ауыр маразван төсекке кірген адамдарды күн сайын көріп, олардың қиналғанларын көзлеген айлақта қиын еді деп ескереді Зульфия. Ама онадан да басқа үйдегілерді кішкі сәбиді айдан артық көрбеклік икон сынау болды. Бір ай бір ема мен сонда тұрдым. Бек қиын еді, ше бала сағына таниды, бала көргісі келе таниды. Мен үйімге бармай танем. Бала сағына таниды, үзілей таниды. Кішкі менде қорқа танем. Госпитальда қайтқаннан соң маған еңіледі. Уже көзіңмен көргесін, адамдар қайт қиналатын, адамға больше зат яраса тағанын. Деп қарасаң, онда да қайттайымды, прям сверх басқан назначение дүниеде бармайды. Со алдыңындай, со вирус тағындай, со не, со антибиотики, со лечение баратанет. Но кенеде біраз уже қайт мараз өзін проявлятты тегін, қайт көргіс тегін, қайт адам қиынағын уже білет әнің, сақлайт әнің уже, міне деп ома боляғын, қайым аниты көріспе болақ деп, біреуді еңіл кетпе болақ деп, и құлғытпе біраз еңіл еді. Мен кішкелей әткім келет әнеді, менде әйелді бар, қардашларым да бар, анам да менім әтеріна құлықта. Кішкелі айты тәне мен этикпен де. Басында да қорқа тәне, адемнің яшауы, адемнің саулығы сенден не көрледі. Сонадан қорқа тәне дім. Құлық өтіп астанына құлықты сайлағамын мен, майяр айды құлық. Госпитальден соң өзінің ұс орнына қайтып, яс врач Ноғай районда ковидпен ауырғандарма құлғытып басылады. Адамдарға ярдам ету, қол созу, ауруын емлеу икон ем яуаплы іс дейді ол. Ене сол менің жүрек шақыруыма сайланған жолым. Ем оны бір затқа да ауыстырмас едім деп санайды Зульфия Мижева. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Балық қараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру. Мен болсам, сізмен амандасамын. Яқшылықтан қалыңыз. Қарағыс айының 5-інде Қарашай Шеркес Республикада күн бұлытлы, Шеркес қаласында кеше ауа 5 градус суық, күндіз 3-ке дейін.
Ноғай районда күн аралас болотлы, кеше ауа 4 градусқа дейін төмен, күндіз 3 градус суық. 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+.